Денсаулық мемлекеттік бағдарламасының аясында жіті миокард инфарктісімен ауыратын науқастарға медициналық көмек көрсетудің біріктірілген үлгісі енгізілген. Жедел жәрдем, емханалар, коронарлық артерияларды стенттеуге мүмкіндігі жоқ стационарлар бірінші деңгейге жатады. Екінші деңгей, коронарлық артерияларды стенттеуге мүмкіндігі бар облыстық және қалалық стационарлар. Және үшінші деңгей, коронарлық артерияларды стенттеуге және шунттеуге мүмкіндігі бар ірі стационарлар мен орталықтар. Естеріңізде болсын, науқас ауырсына бастаған уақыттан бастап жедел жәрдем шақырғанға дейін аралық 60 минуттан аспауы тиіс.